Ассалаумағалейкум, қадірменді көрермен. Жетісу телеарнасының эфирінде елде еленгізген оқиғалардың мән-жайын жеткізетін полиция қызметі хабары. Департаментінің арнайы студиясында хабарды жүргізіп тұрған Серік Губиев. Бүгін көретіндеріңіз. Жаяу патрульдеу облыстағы полицейлер қызмет көрсетудің жаңа әдісіне көшті. Борышкер жедел алдын алу іс-шарасы әкімшілік айыппұлдарды өндіруге бағытталған арнайы шара. Жолдың қауіпсіздігін қадағалауда полицейлер 2 күн ішінде 18 масаң жүргізушіні анықтады. Осы және өзге де жаңалықтар толығырақ келесі топтамада. Алматы облысының бас полицейі ауысып, полиция генерал-майоры Серік Мырзақұлы Күдебаевтың департамент бастығы болғанын бұған дейінгі хабарда көрсеткенбіз. Тәртіп сақшылары аттай 6 жыл департаментті басқарған Мұрат Жәлелұлы Ұрымхановқа құрмет көрсетіп, салтанатты түрде шығарып салды. Департаменттің бұрынғы бастығы полиция генерал-майоры Мұрат Ұрымханов Алматы облысында 2013 жылдың қазан айынан қызмет атқарды. Осы жылдар ішінде полиция беделін арттырып, материалдық-техникалық жағдайды жақсарту бойынша көптеген жұмыстар жасалды. 6 жылдық еңбегін толық атап өту мүмкін емес, дегенмен негізгілеріне тоқталғанда жөн көрдік. Бір жылда 7000-нан астам қоңырау қабылданып, 5500 құқық бұзушылықтың алдын алған көршілер бақылауы бағдарламасы. Жастарды қоғамдық тәртіпті қамтамасыз етуге жұмылдыру. Полицияның қоғамдық көмекшілері қоғамдық тәртіп үшін өздерінің сүбелі үлестерін қосып келеді. Облыс басшылығының көмегімен ашылған заманауи техникамен жабдықталған жедел басқару орталығы. Санның құқық бұзушылықты анықтап, ауыр және аса ауыр қылмыстарды жедел ашуға көп көмегін тигізді. Жалын студенттер жасағы, Ильяшан Сүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің базасында жалын студенттер жасағының құрылуына Мұрат Ұрымханов ұйытқы болды. Тәртіп сақшылары мен сап түзеген студенттер облыс орталығының қоғамдық тәртібін қамтамасыз етуде, қызмет етуде. Учаскелік полиция инспекторларының алаңсыз қызмет атқаруына жағдай жасау мақсатында тұрғын үймен біріктірілген учаскелік пункт жобасы. Ішкі істер министрлігі тарапынан ұйымдастырылған байқауда Ескелді ауданындағы учаскелік пункт бас жүлдені иеленді. Жұмыспен қатар полицейлердің спорттық жай-күйіне, олардың қиыншылық пен қатерге толы қызметтерінен кейін кәсіби психологтың көмегімен жүйке жүйесіндегі салмақтан арылуына барлық жағдай жасалды. Өлі разы болмай тірі байымайды. Үлкенге құрмет, кішіге ізет еткен генерал Ұрымханов Жетісудың атағын шығарған милиция генералы, соғыс ардагері Әбдіқадыр Болсынбековке зор құрмет көрсетіп, өскелең ұрпақтың жадында қалдырды. Департаменттегі мұражайға күрделі жөндеу жүргізіп, милиция генералының атын берді. Оның қызмет еткен жері Сарқан қаласында даңқты тұлғаға арнап, ескерткіш орнатуға мұрындық болды. Өскелең ұрпақтың тәрбиесіне жете назар аударған полиция басшысы Алматы облысында еліміздегі алғашқы кадет сыныбын ашу бастамасын көтерді. Мектеп оқушылары полицейлердің формасын киіп, қазіргі таңда көптеген шараларға белсенді қатысып келеді. Жақсының жақсылығын айт, нұры тассын дейді дана халқымыз. Жоғарыда аталғандар полиция генерал-майоры Мұрат Ұрымханов басшылық еткен кездегі жетістіктердің бір парасы ғана. Шетелдік қарым-қатынас, қызметкерлердің біліктілігін арттыру сынды жетістіктер көзі қарақты көрермен үшін таныс екені белгілі. Полицейлер қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету қызметтеріне жаңалық енгізді. Енді жаяу патрульдер аулалар мен көшелердің тыныштығын қамтамасыз етіп, құқық бұзушылық пен қылмыстарға жылдамы әрекет ету шараларын қабылдамақ. Қоғамдық орындарда қылмыстардың алдын алу, оны болдырмау және орын алған қылмыстың ізін суытпай ашу мақсатында облыс орталығында тәртіп сақшыларының қызмет етуінің жаңа әдісі ретінде жаяу патрульдеу енгізілді. Қаланың 80% полицияның жаяу нарядтарымен қамтылған. Жаяу патрульдеудің іске қосылуына орай Талдықорғандағы жастар спорт кешенінің жанында полицияның кешенді күштерінің бірыңғай таралымы өтті. Күн сайын қаладағы қоғамдық тәртіпті қадағалайтын полицейлер бағдарда мұқият тыңдап, басшылықтың тапсырмасын алды. Тәртіп сақшыларымен қатар ұлттық гвардия әскери қызметкерлері де сап түседі. Ішкі істер министрінің және облыс әкімінің тапсырмасы бойынша Талдықорған қаласы кеңейіп жатыр. Сондықтан соған қарап біз патрульдік бағыттардың бәрін өзгертіп кеңейттік. Біздің Алматы облыс полиция департаментінің жеке құрамынан адам санын көбейтіп, ұлттық ұлан жеке құрамынан адам санын көбейтіп, қазіргі күні біздің бір қызметкер, ұлттық ұланнан бір қызметкер, үш қызметкерден әрбір бағытта қызмет жасауды ұйымдастырып жатырмыз. Бүгінгі күні әр аптада 5 күннен қызметке түседі қызметкерлер. Бұрын ондай болмаған. Ойлаймын, бұл өзінің қылмыстың және құқық бұзушылықтың алдын алуға өзінің себебін береді деп ойлаймын. Бұрын бізде жай күндері 20 бағыт болған, күшейтілген күндер 30, қазіргі күні жай күнге 60 бағыт бүгін жасадық. Оның ішіне біздің қызметкерлерді қостық. Қазір жаңа бастығымыз баяндады,
жазды күнге жақындаған сайын 120 бағытқа дейін көтереміз. Негізі, қазір күні біз 150 бағыт жасадық. Жеке құрам көбейген сайын біз оны да көбейтеміз. Криминалдық ахуалға қарап, соның бәрін өзгертулер енгіземіз. Бірыңғай таратуға 200-ден астам полиция қатысты. Бөлімше басшылары жеке құрам арасында саптық қарау жүргізіп, кезекші тәуліктегі өзекті ақпаратты жеткізді. Алматы облысы бойынша барлығы 280 патрульдеу бағыты әзірленді. Оның ішінде 125 бағыты автопатрульдеу, ал 150-і жаяу бағыттар және 5 бекеттер модулі бар. Облыс орталығында патрульдеудің 60 бағыты әзірленсе, оның 40 бағыты жаяу патрульдердің еншісінде. Алматы облысының полицейлері 4 күн ішінде бұған дейін салынған 3 миллион теңгеден астам әкімшілік айыппұлды өндірген. Борышкер жедел алдын алу шарасының негізгі мақсаты айыппұлды арқалап, салықтан жалтарып жүрген жүргізушілерді анықтау. Ақпан айының 8-нен 16-сына дейін Алматы облысының полицейлері жеке сот орындаушылармен және мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлерімен бірлесіп, төленбеген әкімшілік айыппұлдар мен бюджетке төленетін басқа да төлемдерді өндіру деңгейін арттыру мақсатында борышкер республикалық жедел алдын алу іс-шарасын өткізуде. Арнайы шараның мақсаты азаматтарды әкімшілік айыппұлдарды төлеу бойынша ақпараттандыру, оларды өтеу қажеттілігі туралы халықты ескерту. Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің нұсқауы және де Алматы облысының полиция департаментінің нұсқауына сәйкес 8 мен 16 ақпан аралығында 2020 жылдың Талдықорған қаласы аумағында жедел профилактикалық рейдтік іс-шара борышкер деген өткізіліп отырмыз. Біздің халыққа деген жеткізуіміз салынған әкімшілік хаттамаға 7 күннің ішінде 50% төлейтіндей мүмкіндігі бар. Және де 7 күннің ішінде төле алмайтын жағдай болатын болса, ол 100% айыппұл төленіп, және де 30 күннің тәуліктің ішінде өз еркімен төленбейтін болса, 30 күннен кейін сот орындаушына мәжбүрлеуге жіберуге біз дайынбыз. Тәртіп сақшылары алдын алу іс-шарасы барысында жалпы сомасы 2 миллион 800 мың теңгенің 253 ұйғарымын шығарған. 4 күн ішінде 3 миллион теңгеден астам өндірілген, 164 қаулыны орындады және 12 көлік құралы мамандандырылған арнайы тұрақтарға тоғытылды. Полицейлер Алматы облысында көлік апаттарының алдын алу және жол қозғалысына бақылауды күшейтуге бағытталған кең ауқымды қауіпсіз жол жедел алдын алу іс-шарасын өткізді. 2 күн ішінде 18 жүргізушінің масан күйде көлік басқарғаны анықталды. 12 ақпанда басталған республикалық арнайы шара 3 күнге жалғасты. Іс-шараның алғашқы күні тәртіп сақшылары жол ережесін бұзудың 938 дерегін әшкереледі. Оның ішінде 12 жүргізуші масан күйде көлік басқарғаны үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Көлік жүргізуге құқығы болмаса да, темір тұлпар тізгіндеген тұлғаларға 43 әкімшілік хаттама толтырылған. Сондай-ақ 86 жүргізуші жылдамдықты асырғаны үшін, 97 тұлға қауіпсіздік белдігін тақпағаны үшін, ал 43 көлік жолда жүру ережесін сақтамағаны үшін айыппұлдар қалады. Жаяу жүргіншілерге берілген басымдықты ескермеген 29 жүргізуші мен рұқсат етілмеген жерде жолды қиып өткен 135 жүргінші әкімшілік жаза алды. Өз кезегінде Алматы облысының полиция департаменті жол қозғалысының қатысушыларын жолда жүру ережесін бұзбауға, жолда мұқият болуға, өзара құрмет көрсетіп, жылдамдық тәртібін қатаң сақтауға шақырады.
Алматы облысының полицейлері тұрмыс жедел алдын алу шарасы барысында түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, құқықтық сауаттылықты арттыру бойынша кеңестер берді. Әлеуметтік орталықтағы қызмет алушылардың әрқайсымен жекелей әңгімелесіп, толғандырған сұрақтарына жауап берді. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес отбасындағы зорлық-зомбылықтың алдын алу және әйелдерге қатысты кез келген кемсітушіліктің барлық нысанын жоюға қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодексіне отбасылық-тұрмыстық қарым-қатынас саласындағы заңға қайшы іс-әрекеттер үшін жауапкершілікті күшейтуге бағытталған түзетулер енгізілді. Осы мақсатқа түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, олардың құқығының қорғалатындығы және құқық бұзушының заңсыз әрекеттері жазасыз қалмайтыны айтылды. Сондай-ақ кез келген зорлық-зомбылық дерегі орналған жағдайда полиция органдарына шұғыл хабарласу қажеттілігі айтылды. Ағымдағы жылғы 20 қаңтар 20 ақпан аралығында облыс аумағында республикалық тұрмыс жедел алдын алу іс-шаралары жүргізілуде. Бұл іс-шараның негізгі мақсаты отбасылық жанұялық тұрмыстық жағдайда жасалатын қылмыстардың алдын алу және құқық бұзушылықтарды анықтау. Осы өткізу барысында 516 құқық бұзушылық анықталды. Сонымен қатар 495 қорғауымыз қомасыға 76 ерекше талап белгіленді. Жыл басынан бері отбасылық жағдайда зорлық-зомбылық көрген 5 әйел мен 16 бала әлеуметтік орталыққа жеткізілді. Талдықорғандық полицейлер бейне бақылау камераларының көмегімен облыс орталығындағы екі дүкенде ұрлық жасаған күдіктіні анықтады. Текелі қаласының 26 жастағы тұрғынның бұған дейін ұрлық жасаған үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылғаны белгілі болды. Облыс орталығының полицейлеріне дүкен иелерінен электрлік құралдың және екі аяқ киімнің қолды болғаны туралы екі арыз түсті. Аталған деректер бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-ші бабына сәйкес қылмыстық іс қозғалды. Сыртқы бейне бақылау камераларының жазбаларын зерделеген тәртіп сақшылары күдіктіні анықтап, құрықтады. Қылмысқа қатысы бар тұлғаның өзгенің мүлкін ұрлағаны үшін бұған дейін де екі мәрте жауапкершілікке тартылғаны, сондай-ақ есірткі заттарын дайындау және сақтау дерегі үшін Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 259-ші бабының 2-ші тармағына сәйкес күдіктінің криминалды өткенін ескере отырып, сот оны қамаққа алуға санкция берді. Сотқа дейінгі тергеу барысында ұсталған азаматтың бұдан өзге де қылмыстарға қатысы бары анықталатын болады. Мал тасымалдаудың қарапайым ережелерін сақтамау қолданыстағы заңнама талаптарын бұзып, мал тасымалдаушының әкімшілік жауапкершілігіне әкелетіні белгілі. Осы мақсатта тәртіп сақшылары кең ауқымды шаралар жүргізетінін ескертіп, түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Тәртіп сақшылары Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрлігінің бұйрығына сәйкес берілетін номері бірінші нысандағы анықтаманың болуын тексереді. Осы анықтама біріздендіру жүйесіндегі деректер базасында бар жануардың ветеринариялық паспорты мен жеке нөмірінің болуына байланысты өтініш берілген күні ресімделеді және беріледі. Анықтама тағайындалған орынға берілген күннен бастап бір ай бойы жарамды. Яғни бірінші нысандағы анықтаманың, ветеринариялық паспорттың және жануардың жеке нөмірі бар сырғаның болуы қажет. Полицияның нәтижелі жұмысының арқасында 2019 жылы 148 мал ұрлығына қатысы бар 76 қылмыстық топ ұсталып, жауапкершілікке тартылды. Мал ұрлығының алдын алу және болдырмау мақсатында біз тұрақты негізде мақсатты рейдтер мен алдын алу жұмыстарын жүргіземіз. Осы шаралардың бірі мал ұрлығы республикалық жедел алдын алу іс-шарасын 24-28 ақпанда өткізу жоспарланып отыр. Тәртіп сақшылары тарапынан қабылданған шаралар бұл қылмыстың түрінің ашылуын 2018 жылмен салыстырғанда 59.1%-ға жақсартуға мүмкіндік берді. Оның ішінде өткен жылмен салыстырғанда 2.7%-ге жақсарған. Осымен кезекті бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Өздеріңізді толғандырған мәселелер болса, экранда көрсетілген электрондық мекенжайға жолдауларыңызға болады. Басымыздың амандығы мен еркіндігін бағалайық. Ертең үлкен өкінішке әкеп соғатын әдет қылықтардан аулақ болайық ағайын.